Тәлді жаратылсаңызда баға. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы топырақтың құрамы. Олай болса ең алдымен сабақтың мақсатымен танысып алайық. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты топырақтың негізгі құрамын зерттеу, құм, саз, өсімдіктер мен жануарлардың қалдықтары, су, ауа, экспериментті жоспарлау және жүргізу. Олай болса балалар, барлығымыз тақтадағы суретке қараймыз. Біз тақтадағы суретте менің суретімді көріп тұрмыз. Бәріміз мұқият қараймыз. Топырақтың суретін көріп тұрмыз. Олай болса балалар, бүгін біз топырақ және топырақтың қабатымен танысады екеміз. Ең алдымен топырақтың түрлерін байқаған шығарсыздар. Сонымен бүгін біздің сабағымыз топырақтың құрамы. Балалар, олай болса топырақ дегеніміз не? Топырақ өсімдіктердің, жануарлардың, әсіресе микроорганизмдердің, климат жағдайларының және адамдардың әсерімен өзгерген жер бетінің үстіңгі қорында қабатын балалар біз топырақ деп атайды екеміз. Ол топырақты біз күнделікті өмірде көріп жүрміз бе? Көріп жүрміз. Олай болса, буымыз қара шырынды топырақ құрамындағы шіріп, ыдыраған қара қоңыр түсті органикалық заттар буымыз қышқалдарынан, буымен қышқылы және буыменен тағы басқа заттардан тұрады екен. Олай болса, осы топырақты ең алғаш зерттеп шыққан ғалым атамыздың екен. Топырақ табиғат компоненттерінің бірі болып табылады. Жердің геологиялық тарихында ең алғаш пайда болған бұл балар топырақ. Осы топырақтану жамылғысын зерттейтін жас ғалым Владимир Владимирович Докучаев. Бұл Докучаев 80-ші жылдардың орыс ғалымы топырақтың табиғи және тарихи генетикасын анықтап шығарған ғалым. Балар, бұл олай болса топырақтың механикалық құрамы бойынша біз танысайық. Топырақ механикалық құрамы бойынша құмды, құмдақ сазды болып бөлінеді екен. Яғни механикалық құрамы дегенімізде мөлшері әртүрлі құм және балшық түрлерімен анықталады. Егер де құрамында құм бөлшектері көп болса, ол құмды, ал ұсақ балшықтар көп болса, ол сазды болып бөлінеді екен. Енді ары қарай, олай болса балалар, біз топырақтың құрамымен танысамыз. Топырақтың құрамы төрт бөліктен тұрады. Яғни қатты бөлігі ол минералды және органикалық қалдықтан құралады. Екінші сұйық бөлігі ол органикалық және минералды қосындылары бар судан құралады. Келесі тірі бөлігі ол тірі организмдерден құралады. Келесі газды бөлігі ол балалар ауадан құралады. Ал балалар, топырақтың құрамы неше бөліктен тұрады деген кім айтады? Бауыржан айта ғой. Төрт бөліктен тұрады. Тамаша, төрт бөліктен. Қандай бөліктерден тұрады? Кәнекей кім айтады? Балауыз айта ғой. Қатты бөлігі тамаша отырады. Келесі. Рани. Сұйық бөлігі. Сұйық бөлігі жарайсың. Ұлдана. Тәрі бөлігі. Тамаша. Келесі қандай бөлігі екен? Аружан. Газды бөлігі. Сонымен бала топырақтың құрамы төрт бөліктен тұрады екен. Енді балалар, келесі біз топырақтың жамылғысымен танысамыз. Топырақтың жамылғысы бұл қай ғалымдарда көп кездеседі. Ең алдымен топырақтың жамылғысы бұл қара топырақ. Қара топырақ солтүстік Қазақстан облысында, Қостанай облысында, Ақмола облысында, Ақтөбе облысында, Павлодар облысында, Батыс Қазақстан облыстарында қара топырақ өте көп кездеседі екен. Келесі топырағымыздың қара қоңыр топырақ. Бұл қара қоңыр топырақ бұл орталық Қазақстанда, Каспий маңы ойпатында, шығыс Қазақстан жазықтарында осы қалаларда көп кездеседі екен. Қара сұр топырақ
Бұл қара су топырақ деген тұмалар шөл және шөлей аймақтарда кездеседі екен. Енді топырақтың жамылғысын біз көп деген қалаларда кездестіреді екен тұмалар. Балалар топырақ жамылғысы, топырақ неше түрлерін біліне деген кім айтады? Тауда? Кім айтады? Нұрали? Қара топырақ. Қара топырақ, достым. Қара топырақ қай облыстарда кездеседі, кім айтады? Ақтөбе облысы. Айта болшы, Нұрали? Ақтөбе облысы. Ақтөбе облысы. Тағы да қай облыстарда? Үстіндегі қара шырық қабаты көріп тұрмыз балалар. Қара шырық қабаты 5 сантиметрді алғанда. Ол жапырақтардың, шөптердің шіріген қабаты ең жоғарындағы 5 сантиметрді алып жатқан бұл қара шырық қабаты. Келесі 25 сантиметрді алып жатқан бұл балалар, мында екі орта, бұл шайылу қабаты екен. А шайылу қабаты екен. Келесі 75 сантиметрді алып тұрған бұл балалар шайынды қабаты, жер астының шайынды қабаты екен. Келесі сы 120 сантиметр алып тұрған бұл аналық тау жынысы қабаты екен. Сонда балалар, бұл біздің латын әріптермен берілмейді екен. Енді олай болса, арғарай бүгінгі сабағымызды қорытындылай келсек, топырақ дегенім бұл жер беті организмдері мен тау қыртысының әр түрлі аймақта аймақ рельефімен адамның шаруашылық әрекетінің қарым қатынасын ерекше қорғайтын жүйесінің бірі екен. Сонымен соңғы жылдары ауыл шаруашылық мәдени өсімдіктермен жоғарғы өнім алу мақсатында сыртылған жер тыңайтқыштары, бұл жер тыңайтқыштарын пайдалану арқылы топырақты қосымша әсерін тигізген екен. Әсіресе адамдар жер бетінде көп өзгерістер жасаған екен.